Ал вице-премьер Ералы Тоғжанов Ташкентте өзбек әріптесі Бекзода Музаевпен кездесті. Тараптар екі елдегі эпидемиологиялық ахуалды және коронавирустың таралуын болдырмау жөніндегі бірлескен шараларды талқылады. Сондай-ақ фармацевтикалық өнеркәсіп саласындағы бірлескен жобалар, соның ішінде Шымкентте дәрі-дәрмектер мен гигиена өнімдерін шығаратын зауыт салу мәселесі сөз болды. Ералы Тоғжанов екі елдің денсаулық сақтау министрліктері арасындағы келісімді әзірлеу және оған қол қою туралы ұсыныс жасады. Бұл қадам денсаулық сақтау саласын дамытудың жаңа мүмкіндіктерін ашпақ. Екі күндік сапар аясында қазақстандық делегация бірқатар медициналық орталықтар мен фармацевтикалық кәсіпорындарда болады. Сапар аясында дәрі-дәрмектермен қамтамасыз етуден бөлек кадр мәселесі де қозғалмақ. Үшінші сұрақ бұл енді материалдық техникалық базаның сұрақтары, сондықтан ол да жалпы осында денсаулықты қамтамасыз етуге байланысты негізгі бағыт пен мәселенің бірі. Сондықтан осы деңгей қазір қалай, қандай деңгейде осы Өзбекстанда бұл жүріп жатыр, осы бағыттар бойынша да ой бөлісіп жатырмыз.